Алматы орталық мешітінің азан кейзет сайты ұсынады. Бисмиллахиррахманиррахим. Алхамдулиллах, нахмадуху ва настаинуху ва настагфируху. Ва наузу биллахи мин шурури анфусина ва мин сайиати амалина. Ма яхдиллаху фала мудиллала ва ма юдлил фала хадияла. Нашхаду ан ла илаха илляллах. وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم قدر الله قرميت مخترم مسلمان باورلار بگنگو قسيت ميشتك باس بگن هر بر قدم دارمزغا كورب ترغان خداي öz kuzurunda Үлкен-үлкен әжір хасанаттардан, жақсылықтардан, сауаптардан жасын иншалла. Ол Алла бүкіл ғаламды жоқтан бар ғып жаратқан құдіреті күшті болған олы Алла Тағала ғана мақтауға лайық. Осылай сізбен бізге қасиетті жұмаға келіп, алтын басымызды Аллаға июге мүмкіндік берген Олы Раббымыз Аллаға мың мадақ. Сүйікті пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи ва саламға салауаттар болсын иншалла. Құрметті қадірлі жамағат, бүгінгі жұмамыздың тақырыбы біздің мұсылмандардың қара шаңырағы Қазақстан мұсылмандары діни басқармамыздың бекітіп берген тақырыбы бойынша Яғни, иманның жемістері жайында имандасатын боламыз, иншалла. Білесіздер, біздің қасиетті дініміз мына бес тіректен құралған. Оның бірі Аллаға иман, илану, намаз, ораза, зекет және қажылық. Енді Алла Тағала әр қайсымызға парыз етіп берген әр бір парыздың артында осы отырған сіз бен біз үшін үлкен бір пайда бар. Егер Алла Тағала қасиетті Құранда бізді неден тыйған болса, ода да біз үшін бір хайыр бар. Бізді жаратқан Алла Тағала Бізге ненің зиян, ненің пайдалы екенін өте жақсы білуші Алла Тағала айтты. Ей құлым, арақ ішпе, саған зиян деді. Алла Тағала айтты, ей құлым, ораза ұста, саған пайдалы деді. Яғни Алла Тағала не істеп тұр? Әрбір бұйырып тұрған бұйрығында, тыйыл деген тыйымдарында сізбен біз үшін үлкен жақсылық бар екен. Енді қасиетті Құран кәрімде Алла Тағала былай деп айтады. Жақсы сөзді Алланың қандай мысалмен түсіндіргенін көрдің ба? Жақсы сөз бейне бір тамыры жердің тереңіне кеткен, сондай бұтақтары көкке жеткен мәуел ағаш секілді. Яғни жеміс беретін бір дәмді ағаш секілді. Ол ағаш Раббысының рұқсатымен үнемі жеміс береді. Алла Тағала адамдар ойланып, ғибрат алсын деп осындай мысалдарды келтіреді дейді. Енді көптеген тәпсірші ғалымдар аяттағы көркем сөз имандылықты білдіретін, яғни калима шахадат екенін бір ауыздан келсе. Біздің данышпан бабамыз Абай Құнанбай ол айтады бір сөзінде: "Ораза намаз Зекет қаж талассыз іс." Бұған таласы жоқ. Жақсы болсаң, жақсы тұт, бәрін тегіс. Яғни қолыңнан келгенше барлығын орында деп жатыр. Бастапқы үшті бекітпей соңғы төртті қылған менен татынды бермей жейміз. Яғни шындығында біріншісі болмаса,
қалған төртеуін де жасасаңыз жеміс бермейді дейді. Кез келген адам бірінші өзін жаратқан Құдайды тану, яғни Аллаға иман келтіру, илану. Бұл болмаса, сіз ораза ұстасаңыз да иман етпей, намаз оқысаңыз да иман етпей, ораза, зекет, қажылық ол сізге пайда бермейді екен. Енді иман дегеніміз не? Араб тілінде әмәна сөзінен шығады, илану. Мына жан жүрекпен Алла Тағалаға сену, Алла Тағалаға берілу. Енді адамзаттың асыл тәжі Мұхаммед саллаллаху алейхи ва салам пайғамбарымыздан сұрайды: иман деген не, я Расулулла? Сонда пайғамбарымыз айтады: иман дегеніміз ол Аллаға сену, періштелерге сену, Алланың жіберген елшілері, яғни пайғамбарлар, соларға илану. Төртінші қасиетті кітаптар бар, сол кітаптарға сену. Не? Білесіздер, Құран, Інжіл, Забур, Таурат, бұларға да мұсылман адам иман келтіру керек. Одан кейін барып, біздің тағдырымызда қандай да бір жақсылық келсе, болмаса тағдырыңызға бір қиыншылық, жамандық келсе де, оны Алла Тағаладан деп білу, сену, бұл мұсылманның имандылығынан, Аллаға шынайы илана білгендігінен. Одан кейін бұл дүние, мұсылманда екі дүние бар ағайын. Бұл дүние біткеннен кейін, Аллаға қайтқаннан кейін о дүние басталады. Сол ақыретке, о дүниеге илану, сену әрбір мұсылманға парыз. Енді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салам әкелген барлық нәрсесі, яғни Құран, хадис, құлшылықтар, әмірлер, тыйымдар, бұлардың бәрін мойындап қабылдау, оны жүзеге асыру дегенді иман деп айтамыз. Енді осы айтылғандарды ескеріп, біздің осы Орта Азия, яғни соның ішінде қазақстандықтардың көбіміз танатын Абу Ханифа мазхабы, осы Абу Ханифа рахимахулла айтады: уа халқым, бауырлар, біліп қойыңдар, Ахли Сүннат вал Джамаат мазхабы 12 қасиет бар. Кімде кім осы қасиеттерді бекем ұстаса, ол еш қашанда, еш уақытта бидағатшы, яғни діннің негізін не жаңалық енгізуші болып жалғаншылардан саналмайды. Соған сақ болыңдар, мұқият болыңдар деп басталатын Уасия деген кітабы бар. Сол кітабында иманға қысқаша мынандай анықтама береді. Яғни әл-иман иқрар биллисан ва тасдиқ бил, яғни жанан. Яғни иман дегеніміз ол тілмен айтып, мына жүрекпенен бекіту, жүрекпен шынайы сену. Алла Тағала барша адамзатқа иман етуді, Аллаға сенуді бұйырды. Иман ол Алла Тағалаға адамды жақындататын керемет бір құрал. Алты шартты өзіне, яғни ішіне қамтитын бұл иман адамның жүрегіне орнықса, ол адам екі дүниеде бақытты болады. Құрметті жамағат, кімнің өмірінде иман болады, ол адам дүние ақыретте бақытты болады. Кімнің жүрегінде, өмірінде иман нығметі болмайды, ол адам дүние ақыретте сорлап қалған, сорлы адам болады, бақытсыз болады. Алла ондайлардан сіз бен бізді сақтасын. Енді ғалымдарымыз айтады, иманды адамның бойында осы төрт қасиет болуы керек дейді. Бірінші, иманда үмітсіздік болмау керек. Үмітсіз ол шайтан, а бізде үміт бар. Екінші, шариғатта келген нақты үкімдерді жоққа шығармау керек, барлығын сеніп қабылдау керек. Мысал, Құранның бәріне иман келтір сеніп, мысал, өткенде бір кісі айтады, енді әлі неге келмепті намазға, мен барлығын жақсы көремін, тыңдайын, бірақ
мына зекет бер деген кезде мен ақшамды бергім келмейді, мен бұған сенбеймін дейді. Бұл болмайды олай. Құранның барлығын жерін алып, бір жерін алмай қолуға болмайды жамаған. Барлығын бірдей сеніп иман келтіру керек. Үкімдерін жоққа шығармау керек. Иман шарттарына қатысты түрлі күмәндерден сақтану керек. Мұсылман шүбәһәлі, күмәнді болған нәрседен бойын аулақ ұстау керек. Алланың азабы мен кешірімінен бейқам болмау керек. Алла Тағала адамды азаптайтыны, Алла Тағала адамды кешіретін. Біз, яғни, одан бейқам қалмауымыз керек. Енді, құрметті жамағат, пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям дінді алып келген кезде дөрекімен алып келген жоқ. Ол кісінің имандылығы мына жүзінен кәдімгідей иісі аңқып тұратын еді. Сондай нұрлы жүзі. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям көркем мінез қандай дегенде ол имандылықтан бастау алады деді. Аллаға иланудан бастау алады деді. Тағы да бір хадисін айтады, сендердің еш қайсыларың өзі үшін қалаған, жақсы көрген нәрсені басқа өзінің мұсылман бауырына да жақсы көрмейінше ол шынайы мүмин бола алмайды деді. Демек, бауырлар, біз өзімізге қалаған жақсылықты басқа бауырға да қалай білуіміз керек, инша Алла. Хазірет Омар, сахаба, халифа радиаллаһу анху, пайғамбарымыздан сұрайды, «Я Алланың елшісі, біз мүмин біз ба?» деп. Сонда пайғамбарымыз айтады, «Имандарыңыздың белгісі не?» деп сұрайды, мүмин болу үшін. Хазірет Омар, о кісіге Алла разы болсын айтады, «Мен жақсылық келсе басыма, шүкіршілік жасайым, қиыншылық келсе, сабыр тілейм Алла Тағаладан. Тағдырымның, әрбір тағдырыма мен разымын». Сонда пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям, яғни Қағбаның Раббысымен ант етем, осы үш нәрсе бойларыңнан табылса, онда сендер шынайы мүминсіңдер деп Хазіреті Омарға пайғамбарымыз айтқан екен. Тағы бір хадисте Алланың елшісі саллаллаһу алейхи ва саллям айтады, кімде кім Аллаға және ахирет күніне иман келтірсе, сенсе, онда ол дейді көршісіне жақсылық жасасын дейді. Кімде кім Аллаға ахирет күніне иман келтірген болса, қонағын құрметтесін дейді. Ал кімде кім Аллаға о дүниеге сенсе, онда тек қана жақсы сөз айтсын. Немесе үндемесін дейді. Хадис. Демек, қадірлі жамағат, біз шамамыз келгенше көршімізді сыйлай білейік. Е, мына намазхан көршім қандай жақсы деп көршілер бізге қарап тамсанып, таңғалып жүретіндей дұрыс пайғамбар үмбеті бола білейік иншалла. Алла Тағала айтады, мен өзіме құлшылық қылу, яғни маған иман келтіріп, құлшылық қылуларыңды бұйырдым және әке шешелеріңізге, ата аналарыңызға жақсылық жасауды бұйырдым. Әсіресе жастар, шамамыз келгенше, кімнің ата анасының көзі тірі ақ батасын алсын, көп-көп қызмет жасасын. Бізде кейде өліп қалғаннан кейін жылап, артынан барып, жылқы сойып, үлкен қылып, кесенесін тұрғызып, неше түрлі нәрсе жасап жатады, бірақ ол тірі кезінде жасалғандай болмайды ағайын. Сондықтан тірі кезінде көп батасын алайық. Алла Тағала қасиетті Құранда айтады, иман келтіріп, салихалы амал жасаған әр еркек болсын, әйел болсын, баянды ғұмыр береміз. Алла уәде беріп тұр. Иман келтіргендерге мен мәнді мағыналы ғұмыр сыйлайым деп тұр Алла Тағала. Дұрыс өмір беремін дейді. Демек, бауырлар, біз инша Алла осы аят бізге үлкен бір мотивация беру керек. Бізді жігерлендіру керек осы аят. Біз инша Алла, Алланың уәдесі бар. Алла маған баянды ғұмыр береді деп. Әрі оларға істеген істерінің
қарымына керемет сый арнайын дейді Алла тағала. Әрбір жасаған жақсы амалы сыйсыз қалмайды дейді. Міндетті түрде сыйын берем дейді Алла тағала. Алла тағаланың достығы нәсіп болатын адамдар болады. Алланың әулие құлдары. Ол кез келгенге нәсіп болмайды ағайын. Енді Алла тағала Құранда айтады: "Әлә инна әулия Аллаһу لا خوف عليهم ولا هم يحزنون". Расында біліңдер, Алланың достарына қауіп қатер жоқ. Қауіп қатер болмайды. Кімге? Алланың досына. Әрі олар қайғырмайды да. Сонда иман келтіріп тақва болғандар олар дейді. Алла баршамызға тақвалық нәсіп етсін. Енді құрметті жамағат, Алла тағала осындай қысқа ғана өмірде Аллаға иман келтірсек, ол бізді қорғайтынын және сыйын беретін және жақсылыққа бөлейтін қасиетті Құранда Алла тағала уәде беріп отыр. Тағы да бір аятта Алла тағала айтады: "Иман келтіргендерді сүйіншілеңдер, оларды астарынан өзен ағып жатқан мәңгі жасыл, нығметі түгіп таусылмайтын жәннатқа кіргізем" дейді Алла тағала. Демек, Алланың өзі де рас, сөзі де рас жамағат. Яғни, Алла тағала уәде беріп тұр ма, иман келтірген пендемді мен мәңгі нығметі түгіп таусылмайтын жәннат деген, қазақ оған пейіш бақ дейді, сол пейішке кіргізем дейді. Құрметті мұхтарам мұсылман бауырлар, Алла берген осы титтей шаңның тозаңындай иманды бағалай білейік. Алладан әр қашан дұға етейік: "Я Алла, маған берген иманыңның қадірін білгіз маған. Иманыңды алып қойма". Алла тағала хидаят бергеннен кейін адам оны дұрыстап ұстап жүрмесе, мына біздің марқұм Шерхан Мұртаза бабамыз айтады: "Дін деген ол, ұстай алсаң қасиетің, ұстай алмасаң қасіретің". Барлық нәрсе Алла тағаланың жаратқан заңдылығымен жүреді дейді. Алланың заңын бұзбайды. Күн уақытында шығады, уақытында батады. Ай да солай, жұлдыз да солай. Барлық Алланың заңдылығымен жүреді. Уақытылы жел тұрады, қар жауады, жаңбыр деген сияқты. Бірақ сол Алланың жаратқан жаратылысының ішінде кейбір пайғамбар, әулие, ғұлама, ғалымдар болмаса, сахабалар сияқты кейбіреулері сол Алланың заңдылығын бұзады. Бұзғаннан кейін басына бәле келеді, сүйтетті жылайды: "Я Алла, мен не жаздым саған?" деп қайғырады дейді. Ал Аллаға шын иман келтіріп, Құдай жолымен жүрсең, еш уақытта Алла сені жылатпайды. Жаңа Құранда айттық қой, Алла тағалаға иман келтіріп, ізгі істеген адамдарды Алла еш уақытта қайғыртпайды да қамықтырмайды. Алла керісінше ол адамға сыйын береді, Алла жақсылығын береді дейді. Демек, құрметті мұсылман бауырлар, біз Құдай жолымен жүрейік. Құдай берген хидаяттың, иманның біз қадіріне жетейік. Егер біз иман келтіріп алып, бірақ жалқаулық танытып, әзәзіл шайтанның жолына түсіп, нәпсінің қалауына еріп кете берсек, Алла сақтасын, онда, яғни, бақыттылардың қатарына ене алмай қалуымыз мүмкін. Сондықтан, құрметті ағайын, Шәкәрім бабамыз айтады: "Дүние дүние дей берме, айтарың болсын бір Алла, кісі ақысын жей көрме, сырат көпір бар байқағың". Мынандай дүние дүние ақша доллар деген заманда қатты құнығып кетпейік. Яғни, ашыққаннан құныққан жаман дейді. Бауырлар, Алла бізді дүниенің құлы қылмасын. Алла бізді өзінің құлы қылсын. Алла тағала баршаңызға қасиетті жұмаға басып келген қадамдарыңызға сауаптан жазсын. Алла мына мемлекетімізді, елімізді, жерімізді, дінімізді Алла тағала абыройын асқақтата берсін. Тыңдағандарыңызға рахмет. Уа ахиру дауана وَنِ الْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ. آمين. الله أكبر.